Жалпы кеңестин кезинде туган балаларыбыз кой биз, биздин заманыбызда. Энди жаман жактары да болду, жаксы жактары болду. Жаксы жактарын айтатын болсам, бизде жалпы осы бүгүнгүгө дейинги биз катарлы адамдардын, бизден үлкен агаларыбыздын жана сакталып калган дүйнөсү ул тәрбие болду бизде. Ауылдык тәрбие болду. Осы бүгүнгү казактын казак болуп сакталып калууна сол тәрбие әсер етти деп ойлаймын. Ауылда енді үлкенге құрмет, кішіге ізет болатын. Ата-аналарымыз жаңағы әкен келе жатыр десе, анамыз, біз әкеміз келмей жаңағы дастархан басына отырмайтынбыз. Әкеміздің жаңағы батасы, анамыздың жаңағы бір жерге баратын болсақ, батасын алып, міне сондай бір әдемі тәрбиелік мәні бар дәстүрлерімізді көріп өстік бала кезімізде. Қазақтың ұят болмасын, обал болады, жаман болады деген сөзімен көптеген ұрпақ тәрбиеленді. Сол енді қарап отырсам, қазіргі заманмен салыстырсам, біз сол кезде бізге тыйым сөздер, ырым сөздер көп болатын. Сол кезде болмайды деп, жаңағы босағаны керме, жаңағы үйге қарай жүгірме деген сөздерді қазір қарап отырсақ, соның бәрін біз қазір балаларымызға айтсақ, біздің балаларымыз бірден неге деп сұрайды. Ал біз сол кезде сол неге дегенді сұрамайды екенбіз. Әйтеуір жаман болады. Ырымға жаман деген сөзге біз сенетінбіз. Өйткені әр жағында жаман нәрсе тұрған нәрсенің бізге ол жақсылыға келмейтінін білетінбіз. Ал енді былай қарап отырсақ, жаман жақтары қалаға келген кезде әсіресе мен енді мына Целиноград кәдімгі нағыз мына орыстың тәрбиесі болған, орыстың ықпалы көп болған мына Целинный край, Целиноград облысы, Ерементау ауданының қызымын. Қалаға енді бұл жерде 2 сағаттық жерде тұрамыз, көбіне жиі келеміз қалаға. Туысқандарымыз бар, апаларымыз оқып жататын. Сол кезде бір зат алуға, киім алуға келген уақыттарда, сол кезде мен кішкентай ғана қарағыз, мен түсінбейтім неге сондай жаңағы говори на нормальном языке деген сөздерге жүрегім ауыратын. Неге мен сонда менің өзімнің тілім неге не нормальный ма деп кішкене қысымшылық біздерге болатын. Енді Целиноград кәдімгідей өте өзге жаңа тілді, өзге тілді қала болатын. Үлкенге жаңағындай біздің әжелеріміз ауылдан жаңағы ақжаулықта аталарымыз келген уақытта орын беру мәселесі сондай да қарап тұрғанда бәрібір қысымшылық болатын. А енді біз мен Қызылту деген кішкентай ғана ауылда тудым, ол алдында Сілет ауданына қарайтын. Кейін Ерементау ауданына қарадық. Сол Қызылту деген ауылда бірде бір бізде өзге ұлт өкілі болған жоқ. Мен 77 жылы мектепке баратын жыл, бізде 8 жылдық мектеп болды. Мектепке баратын жылы аяқ астынан біздің ауылымызда қазақ жаңағы сол 8 жылдық қазақ мектебімізді жауып, соларға орыс мектебін ашты. Мен 1-ші сынып класқа барайын деп отырмын. Сол кезде әкем марқұм бар, жаңағы ауылдағы бір адамдар бар, барлығы бірігіп жүріп, бір жыл күресіп жүріп, ауданға жазды хатты, облысқа жазды, сөйтіп бір жылдан кейін сол орыс мектебін бітірді, жаңа жапқызып тастады. Сол кезде таңғалатын біз 1-ші сыныпқа, классқа барып жатырмыз. Барып жатқанда бізді оқытатын сол орыс тілде мұғалім де жоқ, орысша сөйлейтін. Біздің ауылға жаңағындай бір жігіт, бір қызды алып қашып келді Ерементау ауданының, ол кісі 10 класс бір орыс оқыған екен, сол кісі бізге сабақ берді, ол кісі енді марқұм болып кетті. Бірінші сөйтіп мен 1-ші класты орысша оқып, 2-ші класқа жаңағы елдің менімен бірге оқығандардың біразын енді ойбай ол кезде жаңағы орыс тілін білмесең адам болмайсың деп олардың барлығын кейбіреулері барып интернатқа, ауданға, қалаға жіберіп интернатқа барып оқыды. Бірақ менің әкемнің сондай принципі болатын, тек қана бала қазақша оқу керек. Сондықтан да мені қайтадан 1-ші класқа қазақша барып, мен бір класты 2 жыл оқығам, біреуін қазақша, біреуін орысша. Бүгінгі күнде сол әкеме марқұм рухына ризамын. Барлығымызды қазақша оқытты. Үйде ешқашанда орысша сөйлемейтінбіз. Әлі бір оқиға есімнен кетпейді. Енді бәріміз қалаға барғаннан кейін кішкене орысша сөйлеп, жаңағыдай бір нетеміз, университетте Қарағандыда оқып жүрген кезде бір қара орамалдар бір сәнге айналған тын. Соны қара орамал киіп басымызға келген кезде әкемнің ала көзімен қараған әлі есімнен кетпейді. Маған бүйтіп қарады да ол ешқашан бізге қарсы сөйлемейтін. Анамыз арқылы, ол заманның әкелері ана арқылы тәрбиелейтін. Анамыз шешеміз қайтып анау орыстың матрешкалары құсамай ананы шешін деп шешем басындағыны жұлып алып пешке тығып өртеп жіберген.
Ол сондай бір жаңағы қарап отырсақ, бүгін күнде оның да бәрібір тәрбиелік мәні бар екен. Өйткені қазақ ешқашанда басына қара жамылмаған, қара киімеген деген сол біз енді оны бала кезімізде түсінбейміз. Жаста болсақ, қазір қарап отырсақ, сол мен енді әкем конфискацияға ұшыраған байдың тұқымдарының ұрпақтары соны өте сондай бір көп дүниені айтпайтын, бірақ барынша сол бізге тәрбиені, тәлімді беруге тырысатын. Таңертең ерте тұрып, бізді сағат 7-де ұйықтап жатсақ, бізді тал түс болды дейтін. Сонда қарап отырсақ, бүгінде ол кісі ерте тұрған адамға жаңағындай ісі артық болады, ырысы артық, ісі артық деп жатады ғой. Ерте тұрған әйелдің бір ісі артық, ерте тұрған еркектің ырысы артық деп барлығымыз еңбекке тәрбиелеп, адалдыққа тәрбиелеп, ешқашанда біреудің ала жібін аттамаңдар. Қашанда жаңағындай бір сөзі өмір бойы мәңгілік жүрегімде, ол кісі айтатын, ешқашанда қай иттің тәрбиелеген баласы деп айтқызбаңдар дейтін. Міне сол сол жаңағы ұстаным өмір бойы біздің жүрегімізде бір ту ұстанымыз сияқты. Ана өмірден өтіп кеткен әкешемізді ит дегіміз келмейді да. Сондықтан да біз иттің баласы емес, адамның баласы болу үшін міне осындай тырмысып жүрміз. Біз мына Қарағанды университетінің тарих факультетіне түскен кезде кеңес кезінде оқуға түсіп, жаңағындай тәуелсіздікті аяқтаған ұрпақпыз ғой біз. Сол кезде біз бірінші курсты бітіріп, екінші курсқа көшіп жаттық. Сол кезде соншалықты біздің мынандай сусап қалғанымыз, өзіңіз де білесіз, тарихқа сусап қалғанымыз, ақ таңдақ тарих кітаптар шыға бастады. Біз барлық жақтан, жан жақтан соны іздеп, барлық студенттер сол кезекке тұрып, дүкендерден алып, жалпы мына құндылықты іздеп, бір шөлдеп, бір сусап келіп, сусын ішкен адамдай болып, жаңа құдыққа басымыз тығып, шусындай бастады. Сол кезде проблема жаңағындай, мен енді проблема демеймін, сол заман маған өте қатты ұнайды. Біз сол кезде тіл мәселесін көтере бастадық. Кез келген жерде, қай жерде болмасын, жаңағы тіл қоғамдары ашыла бастады. Жаңағы құндылықтарымыз насихаттала бастады. Наурыз көрсетіле бастады. Ол әлі есімде, тіпті біздің кішкентай ауылдың өзінде наурыз тойлап, жаңағы шешелеріміз жаңағындай ақ жаулықтарын киіп шыққан. Сол бір заман, бір қалай дейді, бір айтады ғой, жаңғыру тілеу бір заманы болды. Енді мен ойлаймын, міне сол кейін бір 2-3 жылдан кейін ол тоқтап қалып, міне 30 жылдан кейін біз 30 жыл бойы оның бәрін ұмыт қалдырдық. Сол рухани құндылығымыз басында басталған мен ұлттық жаңағы тәрбиемізге, сол кезде жақсы-жақсы әдебиеттер жазыла бастады, жақсы-жақсы өлеңдер, тіпті қазір қарап отырсаңыз, қандай телевизияда қандай бағдарламалар шықты сол кезде. Біз сол бағдарламаларды кәдімгідей күтетінбіз, қарап, тәрбиелік мәні бар дүниелер көп болды. Енді бүгінгі қазіргі заманмен салыстырғанда бүгінгі күзде біздің телеэкранымыз, тіпті қарап тұрсаңыз, көк жәшік дейді ғой, оның өз тәрбие құралы болмай қалды. Бүгінгі жаңағындай қосылайық, тағы да басқа бір не бір бағдарламалар шығып, солар халықты улап жатыр. Міне мен ойлаймын, сол бір 5 жыл ма, алдыңғы бір 10 жыл ма керемет заманда өмір сүріп, одан кейін біз жоғалтып алдық сол көп дүниені. Сол жоғалғанына міне біздің қоғам бүгінде көп дүниеден айырылып, біз өз өзімізге келе алмай отырмыз. Өзіміздің иммунитетіміз жоқ біздің. Кез келген содан кейін шеттен келген, жаһанданудың әсерінен шеттен келген барлық құндылықтар бізге жаңағы біздің ұрпағымызды улап, біздің ұлттық тамырымызға балта шауып, бүгінде біздің жастарымыз демек, тіпті бізбен шамалас адамдардың өзі адасып жүр. Бүгінгі тойымыз қандай? Өзі адам ұялатын тойлар. Бүгінгі жаңағы мен өткенде бір көшемен келе жаттым да, қарасам өңкей мынау мейрамхана қаптаған. Сосын ойлап келе жатырмын да, мынау Батырдың көшесінде, есімде жоқ қай Батырдың көшесінде өңкей мейрамхана, бұл жерде шіркінай мына ұлттық мектеп, ұлттық балабақша, ұлттық академия, салт дәстүр көрсету орталық тұрса, міне сонда біздің рухани жаңағы ұлттық құндылығымыздың жаңғырғаны болар еді. Қаншама бізде жобалар жасалды, керемет, бірақ олардың ешқайсы да іске асқан жоқ. Өткенде руханиятқа барар жатып, ненің қабырғасынан, үйдің қабырғасынан рухани жаңғыру және де құстың суретін көріп, бір жағынан күлкім келді. Мен ойлаймын да, біздің қалай дейді, ғимараттарымыздың қабырғалары рухани жаңғырып, ақшаның, қаражаттың бәрі соған бөлініп, халқымыз қазір адасып кетті. Мен білмеймін енді,
соншалықты мен барлық халыққа топырақ шаша алмаймын. Бар арамызда да. Бірақ көп адамдарымыз қазір мына құндылығымыздан адасып, келіп жатқан мына дүниелер, гендер пати дейді, цветной вечеринка дейді, Хэллоуин дейді. Біздің жастарымыз қазір шетелдің бір тамыр, тарихы жоқ. Дым жаңағындай бір тәрбиелік мәні жоқ дүниесінің бәрін алып, өзіміздің дүниемізді, ең бірінші тілімізді, одан кейін ділімізді, құндылығымызды өзегінен теуіп, өкпесінен теуіп, біздікілер шетелдікін алып атыр. Жаһандану деп, осыдан бірнеше жыл бұрын, қазір ол кісі өте үлкен жоғары деңгейде, көп жыл бұрын енді осы ұлттық құндылық, ұлттық тәрбие мәселесін 2011 жылдан бері көтеріп жүрген адам, ол кезде маған кәдімгідей, мынау жындысың ба, сен бізді 19-шы ғасырға апаратсың ба, айтып жүргенің не деп айтып жүрген адамдар бүгінде басқаша болып өзгеріп жүр. Сонда маған мынандай сөз айтқан, ол ауыр сөз. Кәдімгідей мен өз өзіме келе алмағам. Мен енді талай есікті қақтым ғой жобаларымен. Сонымен бір барып тұрғанда, сіз не айтып отырсыз тұрар саттарыңыз? Қандай ұлттық құндылық, қандай ұлттық тәрбие? Біз жаһандануға кетіп бара жатырмыз. Біз түптің түбінде бір ұлт боламыз. Бірақ ұлт боламыз. Мынаның бәрі керек жоқ деген. Сол кезде мен айтқам, сонда сіз не айтқыңыз келеді? Сол бір ұлт бола американдық боламыз ба? Ана қой екеш қойды сойғанды да тұяғын серпіп өледі. Біз сонда қой құрлы болмағанымызда, біз сонда қарсы тұра алмаймыз. Неге сол ұлт қазақ болмайды? 4000 жылдық тарихы бар, ұлттық құндылығы, салт-дәстүрі, елі, жері, отаны бар, сондай ұланғайыр жаңа территориясы бар қазақ. Неге біз сол қазақ ұлт, бір ұлт болса сол қазақ болып қалмайды деп сонда айтқанымда, енді бүгінде ол кісі мүлде өзгеріп, сол ұлттық құндылық тақырыбын айтып жүргенде мен таң қаламын. Қалай адам, адамның өзінің ұстанымы бар, ұлтына деген бір мен әрбір мен ойлаймын, біз қоғамды да негізі зүйелеміз, мемлекетті де жоғары деңгейде жаңағы көтере аламыз. Тек қана әрбір адам өзі әрекет ету керек. Адам мысалы тіпті баламыз тәрбиелеп отырғанда да біз менің ғана балам емес ол. Ол ұлттың баласы, ол ертең халыққа қызмет етеді деп әрбір адам солай тәрбиелесе баласын. Әрбір адам өзінің отбасында, менің бұл менің ғана отбасым емес. Бұл менің отбасым емес, арман не, сіздің отбасыңыз емес ол. Ол мемлекеттің бір кірпіші. Ол ертең жаңағы мемлекеттің құламауы үшін мемлекет біздің іргетасы болса, әрбір отбасы бір-бір кірпіші. Сол кірпішті біз мығым өзіміздің әрбір кірпішімізді үйдегі дұрыстап қаласақ, тілімізбен, ділімізбен, құндылығымызбен оны қаласақ, ол мемлекетіміз біздің бір үй сияқты тігінен тік тұрып мызғымайды ғой, ол мығым тұрады ғой. Әрбір адам ойлаймын, мемлекетке мен қандай пайдам тиеді, мен қалай ұлтыма пайдам тиеді, мен қалай өзімнің тілім мен ділімді құндылығымды сақтаймын. Ертеңдері күн ертең біздің жастарымызға алдымызға келген кезде телевизордан көріп отырса, ертең біз қазақ ұлты болмай қалсақ, арман өзің елестетіңізші, біз қазақ ұлты болмай қалсақ, біз құрып кетсек, бірнеше жылдан кейін біздің ұрпағымыз бірнеше ғасырдан кейін көріп отырып, жаңағы енді телевидение деген бар, мынандай болған екен ғой, мынау не деген, біздің бабаларымыз жаңағындай осындай аманатқа қиянат жасап сақтай алмаған ғой мынаны. Біз сонда тек түрімізбен ғана қазақ болуымыз керек пе? Біз ішімізбен қазақ болуымыз керек, біз ділімізбен қазақ болуымыз керек, біз жаңағындай тек қана фамилиямыз ғана қазақ болып тұрмау керек. Немесе жаңағындай беш бармақ дейді қазір, қазақ етті, иә, беш бармақ жеп, бес жеп қана қазақ болмауымыз керек біз. Біз кәдімгідей ішімізбен де сыртымызбен де қазақ болып баламызға соны сіңдіруіміз керек. Бүгінде мен ата-аналарға міне осы жақында бір жобаны қолға алдым. Осыдан 2 жыл бұрын ойлап жүр едім, балаңды қазақша оқыт деп. Қазір балабақшаларды аралап жүрміз. Біздің мақсатымыз не? Біздің мақсатымыз бүгінде шын мәнінде біздің кезімізде былай айтса, жаңағы орысша оқысаң, қазақша оқысаң адам болмайсың десе, бүгінгі күнде қазақша оқымасаң адам болмайсың деген принципті ұстануымыз керек. Өйткені қарап отырсаңыз, қазақ тіліне өзге ұлт өкілдерінің өзі соншалықты, өзіміз бәріміз білеміз ғой, бізде Шиповских бар, жаңағы Максим Спаткай бар, жаңағы біздің Владислав Тен бар қазақша. Өзге ұлт өкілдері біздің қазақтың тілін керемет айтып тұр. Кеше Юлия Лагутина деген жас қызды апардым. Енді ана Юлия Лагутина өлең жаңағы өзінің жырларын айтқанда ұялғаннан ата-аналар айтады, кері байланысқа жазып жатыр. Біз жаңа жап жасқа ана өзге ұлт өкілі келіп бізге жаңа Мағжан Жұмабаевтың жырын жырлап тұрғанда біз ұялдық дейді. Көрдіңіз ба? Ертең түптің түбінде қарап тұрсаңыз, біздің балаларымыз өзге ұлт, өзге тілде оқыған, жұмыс таба алмай қап жатса, а өзге ұлт өкілдері қазақша оқып, олар бізден жоғары болып жатса,
Сонда бізге қалай боламыз? Сондықтан да біз бар жасап жүрген дүниемізді өзіміз үшін емес, ұрпағымыз үшін, бірінші қазағымыз үшін, еліміз үшін, жеріміз үшін жасауымыз керек. Мына ұланғайыр жердің бәрін кезінде біз енді былай пафосын айтамыз ғой. Ой, бізде осы әлем бойынша 9-шы орындамыз, біздің жеріміз ұланғайыр дейміз. Ал сол ұланғайыр жерді ата-бабаларымыз қалдырғанда кім үшін қалдырды? Не үшін қалдырды? Біз олардың алдында аманат. Ертең мен кейде мағамнандай ой келеді. Мысалы, мен осы миссиям кейде айтады, сіз немене істеп жүрсіз? Дияқша таппайсыз. Осы ел-елді жер-жерді аралап дейді. Мен шын мәнінде кейде ойлаймын, ана дүниеге барғанда менің бірінші жаратқан, екіншіден жаңа ата-бабаларының рухымен кездескенде мен не деп айтамын? Міне, маған осынша жерді қалдырдық, сендердің қалдырдық арттарыңа тілді бәрін, ұрпағыңды не істедің? Жеріңді не істедің? Еліңді не істедің деп мен ойлаймын, әрбір қазақ Әрбір қазақ солай ойлануы керек. Өйткені егер де бізді Алла Тағалам жаратқан, біреу оны Құдай дейді, біреу Тәңір дейді, біреу жаратқан дейді, біреу жаратқанымыз, бір жаратқанымыз. Егер бізді өзге ұлт емес, бір ұлт қып жарата салса, осы әлемде бірақ ұлт болсын, араб болсын, немесе қазақ болсын десе, бізді бірақ ұлт қып жаратады ғой. Бізді қазақ қып жаратты, орыс қып жаратты, араб қып жаратты, украин, басқа да ұлт өкілдері бізге өзімізге төл мәдениет, ерекшелік, тіл, діл берді. Біз соны енді сақтап қалу үшін күресуіміз керек. Мына келіп жатқан жаһандануға біз өзіміздің төл мәдениетімізбен кіруіміз керек, төл дәстүрімізбен кіру керек. Мысалы, барлығымыз Димашқа қатты қызығамыз, иә? Димаш әлемді мойындатып жүр. Қазір Димаштың тілінде, менің тілімде, сіздің тіліңізде әлем ана Димашқа қызығып Димаштың концертіне келгенде қазақ тілінде сөйлегісі келіп жатыр. Неге? Өйткені Димаш соны жеткізе білді. Бір Димаш бүкіл мәдениет министрінің жұмысын, бүкіл қазақтың жұмысын істеп жүр. Сол сияқты мен ойлаймын, Димаш сияқты балалар көп болу керек. Біздің қазақтың балалары өте мықты. Өте мықты қазақтың балалары. Мен өткен жолы мына бином мектептерінің несіне қатыстым, бір конкурстары. Сол кезде ана қазақтың балаларына қарап отырып жыладым. Қандай біздің өнерлі, қандай біздің мықты балаларымызды біз өзіміз адастырып жатырмыз. Сен өзге тілді оқы, ағылшын оқы, басқа оқы деп қазақтың баласының тілі ең алдымен қазақ тілінде шығу керек. Ертегімен шығу керек. Ол ұлтын сүйу керек ең алдымен. Сонда ол барып, жаңағы шетке барып, жаңағы шетке қарап ұлымайды. Біздің балаларымыз қазір бізден бөлек өсіп жатыр. Мен бір өткен жолы Тәуелсіз деген жастардың театрына бардым. Ана балалардың несін қойылымын көріп жүрегім ауырды. Біз бөлек жүр екенбіз, біздің жастарымыз бөлек жүр екен. Жастар бізге сенбейді екен. Мен жастарды ешқашан да кінәламаймын. Негізі біз барлығына осы біздің буын, бізден үлкен буын, мына жастардың адасуына біз кінәліміз. Сондықтан да барлық ұлттық құндылық, ұлттық дәстүр, салт-дәстүрді әрбір қазақ өзінің жүрегінен өткізіп, баласына соны жүрегімен түсіндіру керек деп ойлаймын. Шында да біз тәуелсіздік алған кезде бөркімізді аспанға атып қуандық. Сол бөркін аспанға атып қуанғандардың бірі шын айтқанда өзім едім. Мен енді жаста болсам, бала кезімнен орыстанған жерде өскеннен кейін, жаңағындай өзіңнің тілің үшін күресіп өскеннен кейін, говори на нормальном языке, одан да жаман сөздерді естіп өскеннен кейін мен ойладым, енді біз жаппай қазақша сөйлеп, менің тілім жаңағындай мәртебеге көтеріледі. Тіпті университетке түскен жылы, бірінші жылы бір балым жетпей қалып, жұмыс істегем осы Астанада, Целиноградта ол кезде, 88 жылы, 88-89 жылы. Сол кезде, ол кезде 30-шы балабақша дейді, өңкей өзге ұлт өкілдері, солардың арасында қысылып, өзімнің ойымды жеткізе алмай, сол кезде ойлайтынымда, қашан менің тілім өзінің деңгейіне жетеді екен деп тәуелсіздік алғанда қуандық. Бірақ бүгінде тілдің деңгейі керемет деп айта алмаймын. Біздің тілдің деңгейі қазір ғылым тіліне айналған жоқпыз. Менің үлкен ұлым техникалық мамандықта оқыды Алматыда. Тек қана оқыған деген бір атауы қазақша топ деп аталғанымен кітап жоқ. Олар кәдімгідей орыс кітаптарымен оқыды. Кітап жаңағы болса да бір аудармасы бір ақсақ тоқсақ. Бізде сол бір ғылым тіліне айналдыра алмадық. Және де мектептердің өзінде де жылда-жылда бір әрбір министр ауысқан сайын кітаптарымыздың деңгейі тіпті кейде маған өзі қазақтың тілін құндылығы деп жүрген өзім туысқандарым кейде балаларын оқыта алмай, түсіне алмай, ана кітапты маған түсіндіріп берші, мынау бір түрлі қазақ тілімен жазылған екен дейді. Шын айтқанда көптеген дүниелеріміз бірінші тіпті заңның өзі сол тәуелсіздік алғаннан бері бірақ заң қазақша жазылған екен. Бізде ең бірінші орысша жазылады да сосын аударылады.
менің мамандығым енді тарихшы болғанмен өмір бойы музей саласында жұмыс істедім. Және де қосымша жақсы енді біз кезінде университетте оқып жүргенде бізде кітап болмады. Сондықтан біз кезінде Карл Маркс Лениннің өзін қазақшаға аударып сөйтіп оқығанбыз. Сол енді аудармашылық бір өмір бойығы бір кәсібім айналып кетті. Істеген жерімде мен ылғи қазақша орысшадан қазақшаға аудармашы болдым. 20 жылдан енді 25 жылдай шығар. Сол кезде таң қалатыным барлық нәрсені біз аударма. Кез келген нәрсені мен аудармаған дүнием жоқ. Бірінші орысша жазылады да бәрі қазақшаға аударылады. Оның қазақшаға аударған кезде оның мағынасын бәрі жоғалып қалады. Міне мен сіздерге қазір мен де міне сұхбат беріп отырмын. Неге мен өз тілімде, өйткені мен өзімнің дүниемді тек қана өзімнің жүрегімдегі дүниені мен тек өз тілімде ғана жеткізе аламын. Өйткені ол менің өзге тілде шықпайды. Өйткені мен қалай дейді, жүрегімде жатқан дүние менің тұла бойым қазақ болғаннан кейін мен оны өзге тілде жеткізе алмаймын. Мен жанымнан шыққан дүниені өз тілімде ғана жеткіземін. Енді біріншіден жаңағы оқулықтар дұрыс. Әлі күнге дейін біздің балаларымыз сондай оқулықпен оқып жатыр. Екіншіден проблема қалаларымыз қазақша сөйлемейді. Мектептер қазір аты қазақша болғанмен сіз дәлізге шығыңыз, есік алдына шығыңыз, барлық балалар орысша сөйлейді. Қазақша сөйлемейді. Себебі аулаларда қазақша сөйлемейді. Мен Бараев көшесінде тұрам, өңкей бұрынғы енді ескі аудан. Сол кезде балалар ойнап жатады ғой, ана балалар алаңында қазақша сіз сөз естімейсіз. Өткенде бір іс-шарадан келе жатсам, 5-6 бала қазақша сөйлеп отқанын көріп, сонша жүрегіме жылы тиген жандарым жүгіріп барып, жандарым ау, қай жерденсің, қай мектептен оқисыздар деп, кәдімгідей біз іздеп жүретін болдық. Ол дүние болды, бірақ біз содан айырылып қалдық. Қазақ тіліне деген көп адамдарда қазір сенім жоқ. Себебі, өзге тілді білсең де сен жұмысқа орнаса аласың. Ал сен тек қана қазақ тілін білсең, басқа тілді білмесең, сен орналаса алмайсың жұмысқа. Біз енді білеміз, тіпті кейде мен естейм, мектептерде қазақ мектептері, қазақ балабақшалары болып, олардан есепті орыс тілінде сұрайды екен. Сонда ол барлық, бүкіл ішіндегі шарасының барлық жұмысының бәрі қазақ тілінде жүретін мектеп, мекемелерден неге орыс тілінде есеп сұрайды? Ол мекемелердің барлығында бар. Кез келген мекемеге барыңызшы, кез келген мемлекеттік мекеме, барлығы орыс тілінде. Сізге қазақ тілінің қажеттілігі жоқ қазір, деп айтады адамдар. Мысалы, мен айтам, банкоматты қай тілде таңдайсыз? Міне, банкоматты қай тілде таңдайсыз? Соған ана банктен айтады екен. Міне, қазақ тілде сұраныс жоқ. Өйткені банкоматты бәрі орыс тілінде таңдайды. Егер жүрегіңізбен қазақпын деп тұрсаңыз, сіз банкоматты орыс тілінде емес, қазақ тілінде таңдауыңыз керек. Сіз кез келген қызметті қазақ тілінде сұрауыңыз керек. Барған кезде сіздің алдыңызға, жаңағы мен кейбір мекемелерге барған кезде, әлі есімде бір атамекенге барғанда маған орыс тілінде бланк келіп тұрғанда мен айттым, қазақша аударыңыз дедім. Мен күтіп тұрдым. Сіз қазақша аударып беріңіз, мен сосын ғана мен өтінішті де қазақша жазамын. Енді маған бұл керек, сондықтан да біз өзіміз талап етуіміз керек. Кейде мысалы көлікке отырамыз, таксиге бірден шүлдірлей жөнелеміз, дұрыс па? Сонда қарап отырсаң, қазақша сөйлесең, жаңа өзге ұлт өкілінің өзі сенімен қазақша сөйлеп, бізбен дейді, өткен жолы бір таксиге келді, бізбен келгендердің бәрі өзге жаңағы қазақша сөйлемейді, сосын бізде сөйтсек біледі. Біз кез келген адамнан өзіміз талап еткенде өз тілімізді, сонда ғана біздің қазақ тілдің дәрежесі көтеріледі. Қазақтың тілі бүгінде өте өкінішті, сол жаңағы аударма мәселесіне тағы келгім келеді. Сол кезде мен аударып жүрген кезде маған айтатын аударма бюролары бір үлкен-үлкен текстер береді де, Тұрар Саттарқызы, мынаны тез-тез маған аударып беріңіз осынша уақытта. Мен айтамын, бұның орысша жасалуы үшін қанша уақыт берілді? Сонда айтады, бір апта, 10 күн, бір ай. Мен айтамын, сонда сіздер қалай менен қазақшасын тез сала. Оны ешкім оқымайды. Жай не үшін? Для галочки. Сіз жасай салыңызшы. Сонда мен айтамын, менің тілім ол деймін. Мен тілімді олай жаңағы лайлай алмаймын. Менің өзім тілімді ешкім оқымайды деген жоқ. Оны мен оқимын. Менің қазағым оқиды. Сондықтан да мен маған уақыт беріңіздер, мен істеп беремін деймін. Көрдіңіз бе? Сонда әр қазақ өзінің тілі үшін жанымен, жүрегімен ауыру керек. Енді тілдің мәртебесін көтеру үшін мен ойлаймын, бізге жаңағыдай қажеттілік жасау керек. Кез келген жаңағындай кез келген мекемелер, кез келген жаңа қоғамдық тамақтандыру орындарының барлығының менюі, барлық біз өзіміз тілімізде сөйлегенде ғана, өз тілімізде жаңағындай қызмет алғанда ғана біздің өзіміздің тіліміз өркендейді. Біз жаңағындай құндылығымыздың ең басты құндылығымыз біздің тіл. Біз тілімізден айырылған күні біз ұлтымыздан да айырыламыз. Біз мүмкін бірнеше жылдан кейін Құдай одан сақтасын, түріміз бәрі қазақ болып, тілсіз болып жүреміз, мылқау.
Енді рахмет бүгінде өткенде бір парламентке барып қалған кезде таң қалдым. Парламент қазақтанып жатыр екен. Риза болдым. Мына ішіндегі жастар жұмыс істеп жүрген бәрі қазақша сөйлеп жүргеніне қарап, сонда парламенттің жаңағы депутаттарының сөзінен де естіп қалдым. Алдымызға келіп дейді, өзге тілде сөйлеп тұрғандарды қайтарып жіберіп, оның жаңағындай мәселелерін көтерткізбей, келесі жолы қазақша сөйлейтін адамдарыңды жібер дегенде, ана кісілер келесі жолы қазақша сөйлейтін адамдарды жібереді екен. Көрдіңіз бе? Сондықтан да мына балаларын өзге тілде оқытып жатқан ата-аналарға айтарым, қазақ тілін үйреніңіздер. Ертең күндердің күнінде жаңағындай жоғары жақта балаларымыз қызмет ете алмай қалса, біздің сондай білімді, мықты қазақтың балалары, ол мен ойлаймын, бір ойлағанда міне, жалпы қазақ тілін қазақша оқыған балалар, білесіздер ме? Олар полиглоттар. Олар қазақ тілін біледі, орыс тілін біледі, ағылшын тілін біледі. Ал орыс мектебіне барған балалар, олар қазақ тілін білмейді. Білмейді. Сосын бізде білім саласы. Мен осы бір күйеуімнің бір достары бар, балалар енді бітіріп кетті мектепті. Жаңағындай бір соч сор болған уақытта маған, ой-ой, маған жазып бер, бүйтіп бер. Қазақ тілін орыс мектептерінде деңгейінде оқытпайды. Олардан емтихан алу керек. Сонда бір қызығушылық болады. Емтихан алынса, жаңағындай бір іс-шаралар өткізілсе. Мен мысалы өзімнің қарашаңырақ жобамды бірнеше аралас мектептерге, орыс мектептеріне апарып көргенде, балабақшаларын алмайды бізді. Бізді алмайды, бізге керек емес бұл дейді. Кеше ғана бір балабақшаға хабарластым, біздің үш тобымыз дейді, орыс класына барайын деп отыр, сіздің айтып тұрған дүниеңіз бізге керек жоқ дейді. Мен сонда айттым, мен барып көрейін де, айтып көрейін мен сол жерге. Олар мүмкін оларға біз сіңдіреміз, неге сіздер жоқ деп айтасыздар? Неге жоқ, бірден жоқ дейсіздер? Ол қазақтың болашағы қазақ тілінде деп, сол жоқ деп дегенді айтып тұрған. Арман бауырым соны айтып тұрған, өзімнің қазағым өзге тілді жолатпай тұрған. Таң қаласың. Сонда біз қалай қазақ боламыз? Біз қазір мына көршілерімізде қандай геосаяси жағдай болып жатыр, ия? Көріп отырмыз. Бүгінде біз өз балаларымыз қазақ еліне ғана керек біздің. Біз басқа жерге барғанда өз еліңде жаңағындай өзге елде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан бол. Өзіміздің елімізде өз тілімізді үйретсек, балаларымыз кез келген жерде барып жоғары дәрежеге жетеді. Оған ешқандай сөз жоқ. Біздің балаларымыз ақылды, өйткені біздің генофонымыз мықты. Біз жеті атаны тектілікті сақтаған қазақпыз. Сондықтан да осы қазақ болуды жаңағы тек қана ет жеп, бір оның өзін бес бармақ бес дейді, бес жеп деп қабылдау емес, қазақ болуды нағыз қабылдап, тілімізді өзіміз сұраңыз. Қазақша кейде айтады, мен ұяламын қазақша сөйлеуге, маған бәрі күледі дейді, жаңа үйреніп жүрген. Ешқандай ұят жоқ, ешқандай ұялмау керек. Біз соны мына қазақ әлемі деген жобамызды міне айтып өтсем, осыдан бір-екі жыл бұрын маған өзге ұлт өкілі пандемиядың алдындағы уақытта Андрей, екі қос Андрей, біреуі Украинадан келіпті, біреуі Россиядан келген екен. Солар келіп, маған біреу енді этнолог ретінде менің телефонымды берген ғой, сіздің телефоныңызды берді, біздің қазақ достарымыз пайда болды. Соның біреуіне біз пышақ алып барсақ сыйлыққа дейді бір нәрсеге, қазақта пышақ сыйлауға болмайды деп айтты дейді. Соны сіз маған түсіндіріп беріңіз, жалпы қазаққа қандай сыйлық жасауға болады деп. Сол ана ой маған идея берді де, мен ойладым, орыста русский мир деген бар, ия? Оның өзін президенттері қолдайды. Әлемде жаңағы өзге тілді, қалай, орыс тілді дүниежүзінің елдеріне ол соны таратып, жаңағы тегін кітаптар таратып, тегін мәдени шаралар жасатып, өз тілін жоғалтпаудың мәселесімен айналысып жатыр. Мен сол жағын. Сонда ойлаймын, неге бізде қазақта қазақ әлемі жоқ деп, мен қазақ әлемі деген жобаны жасап, сол жобаның аясында оның ең бірінші жобаның мақсаты қазақ тілін былай ұрыспау, бүйтіп мемлекеттік тіл, сен тіл білмейсің, сен мәңгүртсің деу емес, қазақтың тілін, мемлекеттік тілді сүйіспеншілікке, махаббатпен үйрету. Бірінші салт дәстүріңді, тарихыңды, құндылығыңды көрсетіп, міне өзге ұлт өкіліне болсын, жаңағы орысша сөйлейтін өзіміздің қазақтар, міне қазақтың жаңағы осындай бар. Ең бірінші шалбарды ойлап тапқанның өзі біздің ата бабаларымыз, атқа мінген біздің ата бабаларымыз, болмаса жаңағы осындай біздің тіпті отан ана, тіл ана, жер ана дейтін де біздің қазақ деп, қазақтың жаңағы әдемі бір қаптамаға керемет қып қазақтың тілін бүйтіп беріп келген кезде, сонда қызығушылығы оянып, қазақтың тілі осындай екен, тарихты қызыға бастайды. Сол жобаны мен
Енді былтырлары жүзеге асырдым. Бейіл енді өкініштісі қаражаттың жоқтығына байланысты тоқтап қалды. Бірақ ол өте қажет жоба деп ойлаймын. Сондықтан да қазақтың тілі, мына еліміздің, ұлтымыздың, ұрпағымыздың болашағы қазақ тілінде. Әрбір ата-ана баласын қазақша оқыту керек деп ойлаймын. Жалпы мына Аятжан Ахметжан деген бауырымыз бар, мына ұлттық мектептің директоры өткен жолы айтады. Баланың тілі дейді. Жалпы адамда бір тіл болады дейді. Адам бір тілде ойлап жаңағы бір тілде ойлайды екен. Бірақ өзге тілдерде көп тілді үйренеді екен. Бірақ да ойлау қабілеті бір тілде болу керек екен. Мысалы, қазақша ойлап, қазақша түс көрсең, бірақ бірнеше тілді үйрене аласың дейді. Сонда мына бала дейді, бірінші мектепке барған кезде, ең бірінші алғашқы бастауыш сыныпта тек қана өзінің тілінде білім алып, өзінің тілінде жаңағындай тәрбиесін алу керек. Сонымен қатар кезіндегі біздің Иманғали Тасмағамбетов ағамыз да айтып еді ғой, бала бақшаларды қазақшаландыру керек деп. Менің ойымша, бүгінде біз де сол бала бақшаларды қазақшаландыру. Бала бақшаның барлығын қазақша қылсақ, әр қарай барлық, мысалы, мен айтпаймыз ғой, өзге ұлт өкілдерінің барлығы өз тарихын, ділін оқытсын, ол үшін бізде ассамблея бар. Бірақ тіл, мемлекеттік тіл біреу болу керек. Және де ол бір тіл, бір жаңағында отан деген бір ұстаныммен болсақ, сонда біздің барлығымыз өзіміздің еліміз үшін, өзіміздің мемлекетіміз үшін қызмет ететін жаңа азаматтар боламыз. Сол жаңа өзге ұлт өкілдері болсын, өзіміз өзге тілде сөйлейтін өзіміз болсын, біз басқа елге бар жағалап жатқан жоқпыз ғой. Біз осы елде өмір сүреміз ғой. Біз неге өзіміздің қазақ тілді елімізді өзге тілді ел қылуымыз керек. Сондықтан да осы мәселелердің барлығында әрбір ата-ана ойланып, бірінші сыныпқа әсіресе балалары барайын деп жатқан ата-аналар ойланып, тіпті қиналмасын, қазақ тілін білмей қалады деп, сол үшін қосымша сабақтар бар. Мысалы, мен былтыр бір баланы қазақша мектепке баруға алып қалдым. Өзге мектепке барайын деп тұрған кезде маған бір журналист сіңлім бар, жаңағындай орыс газетінде жұмыс істейтін. Тұрар апай, мен айтым, жоқ, сен балаңды қазақшаға беруің керек. Сен сөйтіп бала қазақшаға барды, бір-екі айдан кейін тағы бір проблема басталды. Жаңағы мұғалім тарапынан барысында орысшаға берсін, бұл бала қазақша мүлде үйренбейді деп. Содан телефонмен өзім хабарласып, намысына тиіп жаңағы мұғалімнің, сіз неге өзегінен итересіз? Біз әр баланы сөйтіп өзегінен итере берсек, ол бала ертең қазақ болып қалмайды ғой, ол қазақ болмайды ғой дегеннен кейін, бүгінде сол баламыз міне бірінші сыныпты әп әдемі, кеше ғана үйіне барып келдім, бітіріп жатыр. Сондықтан да әрбір ата-ана солай ойлану керек. Және де айтайын деген бұл жерде әрбір мұғалім, бұл жерде мұғалімдер естіп отырса, мұғалімдер, директорлар, алдарыңызға келіп тұрған баланы көкіректеріне итермеңіздер, ол қазақша сөйлемейді деп. Оны қазақша сөйлету әр мұғалімнің, мектеп директордың және де қоғамның міндеті. Сонда ғана біз балаларымызды сақтап қаламыз. Жалпы, бізде қазір қоғамда не көп? Бізде қоғамда жастардың, балалардың арасындағы жасөспірімдердің қылмысы өсіп тұр. Осы мәселеден кейін көтерілді ғой негізі. Осы жасөспірімдердің қылмысы ушығып кеткеннен кейін, бір зорлық-зомбылық ушығып кеткеннен кейін, тіпті президенттің деңгейінде көтеріп, президент осы мәселені балалардың тәрбиесіне көңіл бөлу керек, ұлттық құндылыққа көңіл болу керек дегеннен кейін, бүгінде біз шын айтқанда енді бір әзіл түрінде айтсам да, осы тақырып қазір ұлттық құндылық, ұлттық тәрбие трендке айналды. Жалпы бұл тақырыппен 2011 жылдан бері айналысып, жаңағыны айтады ғой, әгі майын шағып, сүйегін ішіп жүрген адам болғаннан кейін осы тақырыпты мен қазір қуанып жүрмін. Мен айтып жүрген кезде енді ұятта болса бететін, сен не айтып жүрсің депше, бүгінде осы тақырып кәдімгідей бір ушығып тұрған мәселенің шешімі ретінде. Мен айтып сол кезде айтатында, күреспеуіміз керек біз. Жемқорлықпен күрес, зорлық-зомбылықпен күрес, суицидпен күрес, ажырасумен күрес дейміз. Сол күресті 30 жыл бойы күрестік, сол күрестен пайда бар ма? Ешқандай пайда жоқ, ушығып кетті. Зорлық-зомбылық, тіпті соншалықты біздің мына жемқорлықпен күрес дегеніміз бала бақшаға дейін антикор баратын болды. Енді ол сұмдығы. Жалпы барлығы тәрбиеден басталу керек деп ойлаймын. Мен тіпті ата-аналарға былай айтамын. Бала бақшаға балаңыз барды, ойнап жүріп, біреудің ойыншығын алып келді үйге. Қуыршағын, немесе жаңағы машинкасын балаңыз. Үйге келгенде сіз одан сұрамадыңыз. Балам, мынау қайдан алып келдің? Мынау кімнің машинкасы? Мынау кімнің ойыншығы деп. Міне, жемқорлық пен ұрлық-қарлық деген содан басталады.
Biz kez gelgen balamızdın, bizim balanın terbiyesinde söktüktük bulmaydı. Bala bizim önemi göz aldığımızda buluktu. O özlüksüz proses balanın terbiyesi. Bizim na ulttuk kundulık, ulttuk terbiye arkalı birliyetin bizim önegeli terbiyemiz o birden netice vermeydi. Biz bugün ballarımız terbiyelesek, onun biz neticesini kaşan görüyoruz? 10-20-30 yıldan gün görüyoruz. Al mına kürüs degen dönülürü kalay? Оларға тез нәтиже керек, тез нәтиже керек. Ал енді масқара болғанда былтырлары ажырасу бойынша 3-ші орын дедік, биыл 2-ші орынға шығып біз дүние жүзі бойынша. Ол сұмдық емес пе? Ол зорлық-зомбылықпен дейді, күрес дейді. Мен кейде таңғаламын. Сонда бір велосипед ойлап табудың не керегі бар? Балаңа дұрыс тәрбие бер, өнегеліс жаса. Ұлттық идея, идеология керек бізге. Bizim memleketimizde sol yok. Biz en Sovet hükümetinin kezinde östük koy. Sol kezde kalay agı. Oktyabrionik, pioner, komsomol, aytur bir kalpaktın astında jüretimiz bärimiz bir tärbiye mene. Bugün de bizde ballarımızın tärbiyesi yok. Önegesi yok. Tipti ballarımız hazır önege kim önege bolup jür ballarımızga? Bizim kim önege bolup jür? Енді жаңа Қазақстан деп атырмыз, әділетті Қазақстан деп атырмыз. Кейде таң қалам, толып жатқан комиссия, толып жатқан кеңес, бітпейтін бір күлтөбенің басында күнде жиын, ол не керек? Іспен айналысуымыз керек. Мен кейде ойлаймын, әлеуметтік желіде осындай енді мен сияқты емес, қаншама осындай нәрсені көтеріп жүрген, мына құндылықты көтеріп жүрген қаншама адам бар. Кейде ойлаймын, не керек жаңағы жоғары жақтағы билік өкілдері басқа жерден оларды неге іздейді? Әлеуметтік желіні ашта кім немен айналысып жүр? Солардың бәрін жина. Солардың бәрін жаңа құрылтай жасайсың ба, жиын жасайсың? Сіз не айтасыз? Міне осы мәселені қалай істеу керек? Тіпті мен кейде ойлаймын, өткенде бір президентіміз өте жақсы бір мәселе көтерді ғой, ақсақалдар кеңесі деп. Ақсақалдар кеңесі мен аналар, әжелер кеңесін президенттің жанынан ашу керек деп ойлаймын. Мысалы, Зейнеп апамыз бар. Өмірден жаңағындай қаншама ұлттық құндылық тұнып тұрған бойында. Сол Зейнеп апамызды неге сол кеңесте әжелеріміздің кеңесінде жоқ? Сәуле Мешітбаева деген апамыз бар. Жаңа Қазақстан дәуірі газеті мен Мөлдір Бұлақ балалар журналын насихаттап бүкіл елді аралап жүр 80-ге келген. Жаңағындай біздің қымбат Әбділда деген апамыз бар. Тіпті Асанғазы, жаңағы Оразгүл апамыз бар. Осындай апаларымыз біздің көп қой, ағаларымыз да көп біздің. Жаңағы берері мол ағаларымыз бар. Солардың бәрін президенттің жанына жинап, солар бізге бағыт-бағдар берсе, бізде қашанда ақсақалымызды, ағажелерімізді құрметтеген халықпыз ғой. Міне, айтпесе, жаңағы ұлттық құндылық, ұлттық тәрбиенің мұрнына исі бармайтын адамдар соны айтып жатқанда жүрегің ауырады. Неге жасап жүрген адамдарды қолдамасқа, неге сондай айтары бар адамдарды жаңағындай істетпеске? Телевидениенің өзінде күнде мысалы мені көп шақырады спикер ретінде ұлттық құндылық, ұлттық тәрбие мәселесі. Мен айтамын, сіздер болары болып, бояусын ген нәрсемен неге күресесіздер? Неге сіздер жаңа баламен балтаны шауып тастап, үйтіп сапты, бүйтіп саған дегенді көтересіздер де, оның ана шешімін айтпайсыздар. Шешімі біреу ақ, шешімі тәрбие. Біз балаларымызды кішкентай кезінен тәрбиелесек, олар жемқор болмайды. Біз оны кішкентай кезінен жаңа ертегі құндылықты сіңірсек, жаңағындай олар ажыраспайды, олар ене атаға қарсы шықпайды, олар үлкенді құрметтейді. Және де бүгінгі күндегі мына қоғамда болып жатқан іріңді деймін, іріңдеп кеткен мына кеселді дерттердің бірде біреуі болмайды. Мен кейде өзім ойлаймын, жалпы осы қоғамға біз сияқты адамдар қалай келеді деп. Мысалы, мен өзімнің қоғамға келуімді айтайын. Балаларым өсе бастаған кезде, біз енді бір белсенді болып жүргеннен кейін ата-аналар комитеті, жаңа сөйтіп содан басталады ғой. Содан қарап отырсам, балалардың тәрбиесі кері кетіп баратты. Сонау менің енді үлкен ұлым қазір 24-ті, сонау 20 жыл бұрын байқадым. Міне, содан бері сол кезде біз айтып жүрген дүние түзелсе, бүгінде біз мынандайға келмес едік. Бүгінде біздің президентіміз жоғарыдан айтпас еді, мына балалардың құндылығы не болып баратыр, мынау балаларымыз неге біздің жаңағы салт-дәстүрімізді білмейді, мақұрым. Бүгінгі балалардың жастармен көп кездесем, көп жастарымыз біздің не дейді? Барлық шетелге қарап болып, мен шетелге кетем, шетелдік керемет, бізде де ештеңе жоқ, бізде ештеңе жоқ деген сөз айтады. Өткенде осыдан бір ай бұрын гендер пати деген бір тақырыпта мені хабар арнасына шақырды. Сол кезде отырғанда келген гендер патиде жасап жүрген жаңа тойды ұйымдастырушы қыз бала Шымкенттің Жетісайынан екен. Жаңағы гендер пати баласына гендер пати жасап жүрген үш баласына да отбасы олар мына киелі Торғай өңірінен екен. Мен отырмын мына Целиноградтан.
Нағыз орыстың ортасында өскен. Айтам, ай қарақтарым, жандарым, сендер мына қазақтың тәрбиесін тынып тұрған қаймағы тонған жерден шыққан адамдарсың. Мыналарың не деймін ғой. Сонан сосын айтам, сонда жаңағы маған теле жүргізуші айтады. Енді сіз жаңағы гендерпати жаман керек емес деп отырсыз. Оның орнында не бар дейді? Мен айттым, оның орнына қарсы тұратын иммунитет ол біздің құндылығымыз, қазақтың жаңағы құрсақ шашу дәстүрі бар. Ол құрсақ шашу дәстүрі ұлттық құндылық тұнып тұрған, ұлттық тәрбие. Келін мен ененің арасындағы алтын көпір. Бүгінде өздеріңіз білесіздер, бізде қазір қыздарымыз тұрмысқа шықпай жатып, болашақ енесін жек көріп отыр. Мен күйеуіме бірден айтам, мен бөлек тұрам, енемен тұрмайым, маған керек жоқ дейді. Көрдіңіздер ме? Оны алады да, ол да сол әйелін алады да, ата-анасын тастап кетіп жатыр. Қаншама қазір қарттар үйі бар, мысалы. Сондай дүниелердің бәрін сөйтсек, жастарымыз айтады, біз апай оны бірінші рет естіп тұрмыз, біз бұндайды білмейді екеміз. Сонда біз кім кінәлі? Біз кінәліміз, біздің қоғам кінәлі, біз үлкендер жастарымызға айтпайды екеміз. Содан мен сол хабардың барысында айттым, енді біз осындай дәстүрді көрсетейік дегенде, сол тележүргізуші Ержан маған айтады, келесі жолы осын сценарийін жазып, келесі жолы құрсақ шашуды көрсетейік деп. Сценарийін жазуға өзім көмектесіп, келесі жолы біз құрсақ шашуды көрсеттік. Енді менің айтқан деңгейімде көрсете алмадық, біз енді кигіз үй деп басқа шағып жасайық деп едік, оған енді уақыт та тығыз болды, және де эфирдің уақыты да. Сонда айтқанда жаңағы жас отбасы келіп қайтадан шақырыпты, сонда айтады, апай, осы өткен жолғы эфирден шыққаннан кейін мен сіздің бүкіл парақшаңызды Фейсбуктан оқып шықтым дейді. Сонда мен түсіндім дейді, мен енді ондайды жасамайын, біз оны білмейді екенбіз дейді. Көрдіңіз бе? А оны білдіру үшін біз не істеуіміз керек? Қазір енді кітаптың оқитын заман емес. Енді өкініштісі бізде кітапты оқитын адамдар аз, әсіресе бұл құндылық туралы кітаптарды оқымайды. Сондықтан да менің жаңағы айтайын дегенім сіздерге де, мысалы бүкіл жалпы көрермен, тыңдарман қауымға да, біз соны YouTube арқылы, телевидение арқылы осындай хабарлар, мысалы біз қазір жазда жайлауымызды құрып жатырмыз, сол жайлауымызды тігіп жатырмыз, сол жайлауда сондай нәрселерді көрсетіп, әлгі бір сцена сияқты сценарий жазып, жаңағыдай бір көрсетілім қылып көрсетіп, салып қойып, міне осындай бар дегенде біздің жастарымыз соны көреді. Мен жастарды кінәлай алмаймын, олар қайдан біледі біз егер оны айтпасақ, біз оны үйде айтпасақ, оны үлкендердің өзі қазір цветной вечеринканы мен жасты адамдар, менен үлкен адамдар маған өткен жол жібереді, жаңа арқада цветной вечеринка жасап жүр үлкен адамдар дейді. Сонда олар өздері жасап жатса, балалар оны қайдан жасамайды. Біз сонда қалай деймін, мен енді өзімнің мына құрдастарыма айтам, біз соны біліп көріп өстік қой. Біз неге оны балаларымызға жеткіз? Неге біздің балаларымыз оны білмей қалуы керек? Біз әгі өзіміз балмұздақ жеп, баламызға бермеген сияқты ғой ол. Біз тәттіні бәрін жеп, балаларымызға қой сендер батыстың ана жаңағы генмодифицированный тамақтарын жеңдер деген сияқты ғой. Біз өзіміздің ұлттық қаймағы сіңген дүниені балаларға беруіміз керек қой. Оны әдемілеп, түсіндіріп, сонда ғана балалар ұғады. Менің қазір мына қара шаңырағымның жанында жастар бар, мысалы. Сол жастарым, мәселен бір мобилограф, видеограф балам бар, 22-ақ жаста, Әділет деген. Бас кезінде түсінбейтін, қазір менен естіген дүниесін, мені ұстаз дейді, менен естіген дүниесін өзінің ортасына барып айтып жүргенде, сен мәсе шал сияқты не айтып отырсың деп айтады екен оған. Көрдіңіз бе? Сонда жастарға біз өзіміз сіңіруіміз керек. Осы құндылығымызды ұмытпау үшін осындай салт дәстүрлерімізді әдемілеп балаларға басқа жағынан түсіндіруіміз керек деп ойлаймын. Жалпы енді қазақтың қара шаңырақ деген сөзі, мен ойлаймын, ол әр қазақтың бір жүрегіне жылы тиетін дүние. Қазақтың қара шаңырақ деген сөзді естігенде біз әдетте ауылдағы үйіміз, қара қазан, самауыр, құрт май, бауырсақ сол елестейді, ауылымыз елестейді. Ал енді бұл тұрғыда мен жасап жүрген дүние тұрғысында, қоғамдық бірлестік тұрғысында біз қара шаңырақ деген бұл бірінші жаңа қазақтың елі, қазақтың жері, қазақтың тілі, қазақтың ділі, қазақтың құндылығы, салт-дәстүрі, руханияты, мәдениеті, тарихы осының ішінде. Осыны бәрін бір жаңағы дүниенің астына жинап, үлкен қара шаңырақ деп осындай жоба. Бұл жобаның дүниеге келуінің өзі бір өте бір жаңа қалай дейді ана, бір ішімнен шыққан перзентім, балам сияқты бұл дүние. Бір жылдары Қарқаралы тауына барып, сол Қарқаралы тауында осы идея маған келіп, сонымен идеядан, жай ғана бір ойдан туған дүние бұл. Бүгінде қазір біршама енді жұмыс істеп жүрміз, мектептермен, балабақшалармен көптеген жобаларым бар, бағанаға айтып отырған. Соның ішінде қазақ әлемі, ертегі, ел ертегі, балаларға мысалы ертегі оқу, балаларды негізі ертегімен тәрбиелеу. Жалпы ертегі деген не? Осы жерде тоқталып айтып өтейін. Бізде қазақта
құндылық арқылы баланы тәрбиелеген. Бізде бүгінде балаларымыз ненің жақсы, ненің жаман екенін білмей жатады. Жалпы ертегі деген баланы талдай білуге, анализ жасауға үйретеді. Мысалы, ертегінің кейіпкерлері, мысалы жаңағындай зұлым кейіпкер, мейірімді кейіпкер, қасқыр мен түлкі, қоян, аю сияқты кейіпкерлер арқылы баланы жаңағы жақсылыққа тәрбиелейді. Жамандықтан жамандық жасама, жақсылық жаса, адал бол, адал еңбек ет. Болмаса табиғат туралы ертегі, болмаса хайуанаттар туралы. Табиғат туралы ертегі де біздің қазақ баяғыда қалай айтқан, бүгінде қазір экологиялық тәрбие деген керемет бір сәнді тақырып болып жүр ғой. Біздің қазақ экологиялық тәрбиені қалай айтқан, бір тал кессең, 10 тал ек. Бұлақтың көзін аш, жаңағы көкті жұлма, құстың ұясын бұзба. Осы тәлім тәрбие арқылы қазақ біздің қазір бүгінде жаңағы бір сәнді тақырып болған экософияны аңыз әңгіме арқылы баласын тәрбиелеген. Бүгінде осының барлығынан айырылып қалып, табиғатпен астасып өскен, тіршілік еткен қазақтың тәрбиесі кергетіп, біз былтыр бір этноауылымызды ашқан кезде балалар кеп жапырақты жұлып, жаңағындай бұтаны жұлып жатыр. Әй балалар, болмайды десем, а что нельзя дейді. Мен айтам, болмайды. Сонда соларға біз оған болмайды, жаңағы жан жануарды қинама, ағашты жұлма деп айтатын не мектеп, не үйде адам жоқ екен. Ал енді жаңа жобаны енді тағы айтатын болсам, қазақ әлемі, ертегі ел ертеңі, ана алақан деген жобамыз бар. Бүгінде біздегі ең өзекті проблема, әсіресе мынау әйелдер проблемасы, әсіресе көп балаларды қазір жек көрінішті қылып жіберген, сол аналарымызға рухани тәрбие беру келмей жатыр. Әрине біздің қазақ өте қатты айтқан кезінде, бала бер, бала берсең сана бер, сана бермесең ала бер деген. Қарап тұрсаңыз өте ауыр. Бірақ біздің қазағымыз балаларын өте саналы, өте ұлағатты тәрбиелеу үшін сондай дүниелермен тәрбиелеген. Саналы болмаса балаң керек емес деген сияқты сөз. Ол өте ауыр, бірақ шын мәнінде біз саналы өнегелі баланы ата-ана өз тәрбиелеу керек. Сол өз тәрбиелеу үшін сол мына ана алақаны деген жобаның да мақсаты сол біз баланы тәрбиелейтін ең алдымен анамы ғой. Сол ана тәрбиесін өнегелі берсін, рухани тәрбие берсін. Бүгінде бізде білім береміз, тәрбие жоқ. Мына көкірек көзі, қазақта бір сөз бар, көкірек көзі ояу деген, көкірек көзі соқыр деген де сөз бар. Өте қорқынышты. Мына жерге мына құндылық сіңбесе, жаңағы тәрбие сіңбесе, білімді монстрларды дайындауға болады. Бірақ мына жерде болу керек. Қарттар үйіне мен кейде ата-аналарға қатты айтам. Ертең қартайған кезде сіздер қазір балаңыздың тәрбиесіне бір сағат бөлмесеңіздер, ертең қартайған кезде сіздерге балаларыңыз бір сағат уақыт бөлмейді. Ана қарттар үйінің төбесін төрінен табыласыздар деп айтқан кезде ата-аналардың жүрегі дүр ете түседі. Шын мәнінде біз айтамыз, жұмыс істеп жатырмыз, біздің уақытымыз жоқ, жиналысқа бармаймыз, анау мынау деген сөздер айтамыз. Сонда біз кім үшін өмір сүріп жатырмыз? Біз ұрпақ үшін өмір сүріп жатырмыз. Сол ұрпағымызға бір сағат уақытты біз неге таппаймыз? Сондықтан да жаңағы енді жобаларым қарашаңырақтың осындай жобалары бар. Саржайлау деген гаджетсіз қазақ ауыл саржайлау жобасы былтыр біз жүзеге асырдық. Балаларды жаңағындай ұлттық құндылық салт-дәстүрді кәдімгі қазақтың кигіз үйінің ішіне апарып барлығын көрсетіп солы тәрбиелеу. Бірақ өкініштісі бұл жобалардың барлығы енді қалай дейді, энтузиаст адамдардың, аналардың іске асырып жүргеннен кейін қолдау болмағасын, жаңағындай қалай дейді, қолдау болмағасын ол жүзеге асыра алмай отыр. Тіпті басқасын айтпай ақ қояйық, кеше ғана қазақтың кигіз үйін тігу үшін мен кәдімгідей асарлатып әлеуметтік желіге жазып, қазақтың нағыз ер азаматтары біздің кигіз үйді тігісуге көмектесіңіз дегенде сол шықпағанда сонша жүрегімнің ауырғаны, бір қазақтың кигіз үйін қарашаңырақтың қоғамдық бірлестігінің бір қазақтың кигіз үйін тігуге қазақтың ер азаматтары табылмағанда онда біз құндылық пен салт дәстүріміз, тәрбиемізді қайдан көтереміз? Мен енді барлық ұлт өкілдерін жақсы көремін. Мен ешқандай бір қарсы емеспін. Бірақ дегенмен де бір намысыма тиетін дүние бар да. Әрбір республиканың әр қаласында достық үйі бар. Ассамблеяның өкілдеріне жағдай жасалған. Өздерінің дәстүрін, құндылығын насихаттап отыр, иә? Бірақ бірде-бір қалада менің білуімше қазақы салт-дәстүрді, құндылықты насихаттайтын бірде-бір орталық жоқ. Содан ақ көруге болады ғой. Біздің ұлттық намысымыз қайда?
Дәуіт қараны бәріміз білеміз, ә? Біздің отбасылық досымыз ол кісі Дәуіт қара деген, мажарлық, мынау Назарбаев университетінде профессор, халықаралық деңгейдегі профессор, көп жылдан бері танимыз, біздің отбасылық досымыз. Біздің мына кигіз үйлерімізге былтыр барды, шараларымыздың бәріне енді мүмкіншілігінше қатысады. Содан бір күні бір шараға айтпай-ақ қояйын, қалалық деңгейдегі бір шараға өзі айтады, бізді мені апарып сондай шараға шақыршы деп. Атқа байланысты бір шараға апардым. Көргеннен кейін шығып кетейікші, көргім келмейді деді. Сосын жарайды деп шығып маған айтады, Тұрар, сен ренжімес, сен қазақсың ғой дейді, қазақтың қызысың ғой, сен ренжімес, мен бір нәрсе айтайын дейді. Енді айтыңыз деп айтып отырмын ғой. Сіздерде дейді, барлығы бар дейді, отан бар дейді, жер бар дейді, тіл бар, салт-дәстүр, құндылық барлығы бар. Сіздерде бірақ дүние жоқ, сіздерде ұлттық намыс жоқ дейді. Ана сөзді айтқанда жүрегімнің ауырғаны соншалық, бүкіл ұлтым үшін ұялдым. Неге? Мен айттым, неге оны айттыңыз дедім. Жаңағы шарада дейді, неге ол іс шара дейді, фонограмма өлеңмен басталады дейді. Қазақтың енді анау қазақ бірдеңе деген бір өлеңмен басталды да фонограмма. Ол неге дәстүрлі әнмен басталмайды? Ол неге қазақтың күйімен басталмайды дейді. Ең соңында жаңа 2-3 шарадан кейін бір күтіп отырды ол, қазақтың дәстүрлі әні қашан болады деп. Бір қазақтың дәстүрлі әнін айтты бір қыз. Сол дәстүрлі әнді айта бастағанда қалалық басшылықты келген өкілдері тұрып-тұрып кетіп атты. Мынау қарап отыр тәуіт. Олар неге тұрып кетіп атыр? Олар неге тұрып кетіп атыр? Ал өзі жаңағы дәстүрлі әнді айтқан қызға жүгіріп барып, қолын алып, қолын сүйді. Сонда айтады, сіздер неге дәстүрлі әнді құрметтемейсіздер дейді. Мысалы, мен дәстүрлі әнге былтыр бардым қазақ концертте, дәстүрлі әнден концерт болды. Мен ойлағам, енді ана орталық залдың барлық несі толып отырады. Ішіне барсам, анандай кішкентай ғана зал бар екен, сол жерде 200 адамға арналық, 100 адамға жетпейтін адам келіп, оның өзінде ылғи ата-әжелер, жаңағындай дәстүрді түсінетін адамдар келген. Сонда оның ішінде бірде-бір мемлекеттің қызметінде жүрген адамдар жоқ. Сонда біз дәстүрлі әніміз, біздің күйіміз, біздің өнеріміз кімге керек, біздің қазақ қайыры жоқ болса? Сонда олар неге, мен мысалы кейінгі кезде, кейінгі емес, бір соңғы бір 10 жылда мен мүлде фонограммамен ән тыңдамаймын. Мені ол жүрегімді селт еткізбейді, ол қандай қазақтың әнін айтып тұрса да. Мысалы, салт дәстүр, құндылық, Айгүл Елшібаева, Эльмира Жаңаберген, кім күйшілерімізден біздің жаңағы Жанғали ағамыз, мықты-мықты Ардаби Мәулет бауырымыз. Осындай мықты-мықты дәстүрлі ән, күй, мықты. Неге біздің осы мықты әндерімізді, күйлерімізді тыңдатпайды? Бір күні бір мынандай оқиға болды. Ол енді өтірік емес. Зейнеп Ахметованы апамызды былтыр шақырғанымызды білесіздер. Осы Астанада біз кездесуін ұйымдастырдық. Кәдімгідей мына жастар сарайына адам толып кетіп сыртында тұрды. Сонда қарап тұрсаңыз, рухани әңгіме керек халыққа. Зейнеп апамыз біздің үйде болды. Сонда бір орыс тілді адам болды бізде. Ана жақта отырған маған кер жоқ деп, соны Елшібаеваны шақырдық, Айгүл Елшібаева. Бір уақыт Айгүл Елшібаевамен жаздың уақыты бәрі ана терезенің бәрін ашып тастағанбыз, біз 7-ші қабатта тұрамыз. Айгүл Елшібаевамен сүгірдің айтқан кезде, сүгірдің термесін қарасақ, сыртта адамдар жиналып қалған ғой тыңдап. Біздің үйге бүйтіп қарап тұр бәрі. Содан жаңағы ана өзге тілді адам келіп, ана жақ бөлмеде отырған, келіп отыр, сосын кейін сұраймын, сен неге жаңағындай мына жерге келдің десем, кетпейді, білмеймін дейді. Анау дейді, термені мен естіген кезде дейді, мына ішімде бірдеме қозғалып кетті дейді, ана жерге бар деп сені дейді. Көрдіңіз бе, бұл ұлттық кодтың оянауы. Біз сол, мен сосын мен былай ой келді, сосын айтам, Айгүл, Айеке деймін өзім, Айеке, жалпы мынау қазақша түсінбейтіндердің барлығын қазақ концерт залына сіздің концертіңізді беріп сыртын жауып тастау керек деймін да, сол кезде ана оянат код деймін да. Сол біз, сол біздің құндылығымыз, салт дәстүріміз, біз өзіміз құрметтемесек, оған біз өзіміз бармасақ, ол кімге керек? Ол басқа ұлт өкіліне керек пе? Мысалы, шетелге барған кезде біздің шетелден келген қонақтар бізге келгенде жылтыраған нәрсені іздемейді ғой. Сол Дәуітпен бірге былтыр бір жолдастары келді. Олар кәдімгі мынау Мажарстанда, Венгрияда мықты-бықты бір не екен, бір топ әнші, бір мықты әртістер екен. Солар келген кезде маған звондайды Дәуіт. Біз кигіз үйді жинайық деп жатқанбыз.
жыгайык деп жатканбыз. Сонда айтат: "Турар, мен мыналарды казакы жерге апаруум керек." Мен айтам: "Биз уже салкындап кетти убакыт, болмайды" деп айтып го, сөйтсөм канчатырга бардык, ана кисилер айтты деди. Барлык казактын кундулугу бар, тамагы бар, кийими бар, сувенирлери бар жерде бизге апар деп айтты деди. Сосын маган кабарласат: "Сондай жер бар ма?" деп. Мен айтам: "Жок, өкүнүчтүсү" деп. Сосын кеп биз жарай экен деп бизге алып келди. Кой сойдук, жаңгы бас тарттык, казакча кийимдер сыйлап, анал кисилер кеткиси келмейди. Төбөбүз бир кой энди. Сонда сондай риза болган, айтпакчы онун ичинде элчиликтен де болду. Солардын элчилигинен де келди ошол жактагы. Сонда кеткиси келмейди. Сонда көрүнүп, сонда алар айтат: "Биз дейт Астанада жүрмүз." Жаңагы артисттердин айтып аткан, менин сөзүм эмес. Бәрі керемет жылтыраптыр. Біз оны Европадан да көре аламыз жылтырақ дүниені. Біз қазақ еліне келгенде қазақтың құндылығымыз көрдіңіз. Біз қазақтың архитектурасын көргіміз келді. Біз қазақтың тағамын барлық жерден бір көргіміз келді дейді. Енді қараңызшы, мен ана праймеризге қатысқан жылдар айтқам да, тіпті біз қазір балаларымыз аниматорлар келіп, балаларымызды ойнатып жатады. Ана ойын сауық орталығының ішінде айтыңызшы, бірде-бір қазақтың аниматорлары бар ма? Мысалы, біз бірде бір қазақтың ойын ойнататын жаңағындай ер төстік, жаңа көл таусар, соларды балалар білмесе біз балалардан не сұраймыз? Біз балаларға қалай орын бер деп айтамыз. Кейде мына үлкендер келеді де, "Әй, тұр, неге орын бермейсің? Неге отырсың жалпысып?" деп айтып жатады. Тіпті мен айтам, бұл балалардың кінәсі емес. Сол балаларға біз не бердік? Үлкендер біз не бердік сол балаларға? Тіпті мен таңғалам сол кезде сіз орын бер деген кезде деймін де, бала байғыз тұрып орын бергенде, "Сіз неге батаңызды бермейсіз?" деймін. "Рахмет балам, көп жаса, өркенің өссін." Неге сіз соны айтпайсыз? Сіз ана бала одан кейін жек көре бастайды қазір. "О, он уступил место еще я 100 слов услышал" деп айтып атады да. Мысалы, орын бердің ба? Бала орын берді ма? Жаным балам, өркенің өссін. Көсеген көгерсін. Бақытты бол. Бата мен ел көгерін. Біздің үлкендеріміздің өзі қазір үлкен бола алмай жүрміз. Жаңа кішілеріміз оларды қайдан құрметтесін? Кей кезде мен айтам, келін сәлем салсын, келін орамал орасын деп тұрады да, тойларға қарасаң келіннің басына орамал салады да, жанындағы енесінің басында орамал жоқ. Сонда біз өзіміз не талап етеміз? Егер біз өзіміз үлгі бола алмасақ, біз баламызға жаңағындай бір жылы біз мектептермен енді мектеп қоғам ұрпақ деген бір жобаның аясында мектептерге дәріс оқыдық. Оқығанда мен кәдімгі белгілі адамдарды, әртүрлі жаңағы ғалымдарды әкелем. Содан бір күні мықты бір дәрігерді әкелдім. Сонда жаңа сұрақ қойып жатыр балалар. "Сіз жаңа айттыңыз, темекі зиян, насыбай зиян" деп айттыңыз дейді. Бірақ менің әкем айтады: "Өй, жүніскенде шым тартпа" деп айтады дейді. Сонда өзі бұрқыратып тартады. "Сен пивіш пе?" деп айтады дейді. Өзі пивіш еді, мысалы сыра дейді. Сонда біз өзіміз балаларға өнеге алмасамыз, баламыз біздің кімнен өнеге алады? Біз қазір міне мынандай қоғамда өмір сүріп отырмыз. Енді мен толығымен айта аламын, біздің ата-аналармен тығыз жұмыс істегеннен кейін, менің мысалы күнделікті күнім осы мектептермен өтеді, балабақшалармен, ата-аналармен кездесу. Сол кезде барған кезде жаңағыдай ойлаймын, балаларға тәрбиені ата-ана өзі бере алмай отырып, біздің ата-аналар бүйтіп отырмыз, әсіресе пандемиядан кейін қазір. Менің баламды алып біреу қазір бір ай алып кетіп, керемет бала қып шығарса екен шіркін тәрбиелі деп. Әрбір ата-ана қазір өзінің баласына ие бола алмай отыр. Өзінің баласына. Бірақ мен ойлаймын, әрбір адам қоғамдағы, ол ата, жалпы кез келген қызметкер, ол мемлекеттік болсын, ол әкім болсын, ол депутат болсын, ол басқалын, бірінші кезекте біз ата-анамыз, немесе болашақ ата-анамыз. Сондықтан да біз, мен мынандай бір жоба өткен жолы талай айттым. Біз міне ата-аналардың жиналысына келе алмай ма мемлекеттің адамдары? Біз ең болмағанда айына екі рет бір министрлікке барайық, бір әкімдікке барайық. Осындай айтары бар адамдарды жинап алып, ағаларымызды рухани әңгіме өткізейік. Ойларын өзгертейік. "Әй, баланың тәрбиесіне көңіл бөл, ертең қарттар үйінен табылма" деп. Табылма деп. Өткен аптада ғана осындай бір жағдай болды. Бір апамыз айтады, балабақшаларды ашқан Алматыда көп деп дейді. Сосын соны хабарласып, қал жағдай қалай болып жатыр екен деп хабарласқам дейді. Сөйтіп, "Балабақшаларың не болып жатыр?" десем, "Балабақшаның барлығын мен қарттар үйіне айналдырып жердім" деп айтты дейді. Қарттар үй, жекеменшік қарттар үй қазір сұранысқа ие екен. Астанада да бір қарттар үйі бар, айтпай-ақ қойын, өздеріңіздің қалай дейді, әріптестеріңіз, белгілі журналист екен. 4-5 баласы бар екен, 2 қыз, 3 ұлы дейді. Бір керемет мықты адвокат та балалары бар екен. Сол жекеменшік қарттар үйінде менің ауылдас бір қызым, бір сіңілім істейді.
сол жерге апарып өткізген. Ана вәке дейді, күнде терезден қарап отырат балаларым келеме деп дейді. Ол керемет боп сол бала қазір бір журналист боп жүр. Ал баласы қарттар үйінде отыр. Сонда осындай трагедия болмас үшін, осындай біз қартайған кезде біздің балаларымыз бізге, баламыз бізге қызық болу үшін біз айтамыз ғой қазақ. Қазақ не айтады? Баланың қызығын көр дейді. Сол баламыздың қызығы деген біздің немере шөбелеріміздің ортасында шүпірлеп, балаларымыздың ортасында қызыл диванда шалқиып отыру үшін бізге балаларымыздың тәрбиесін дұрыстауымыз керек. Ол батыстығы керемет деп. Әрине, әрбір елдің менталитеті бар, өзінің ділі бар. Неге мысалы сол Жапон елін айтамыз, я? Күріш өсіру өте қымбат дейді оларды. Бірақ ол сол күріш өсірулерін қоймайды екен. Оларға арзаны күрішті шетелден сатып алу керек екен. Бірақ олар үйткен ол күріш өсіру олардың дәстүрі. Біз сол дәстүрімізді керек жоқ. Біз қаншалықты біздің бет әл ішкі дүниемізді өзгертсін. Біз бәрбір қазақпыз ғой. Біз ертең тіпті құрып кетпеу үшін қазақ болып қалуымыз үшін осы құндылығымызды сақтауымыз керек. Енді сол қара шаңырақ жобасының да мақсаты салт-дәстүр құндылығымызды насихаттау, көрсету, баланың тәрбиесімен айналысу, және де осыны балаларға насихаттау, ата-аналардың клубын ашу, жаңағы ажырасудың алдын алу үшін жас отау клубы бір жыл Сарыарқа ауданымен істедік, оны ақша болмағасын, ол да тоқтап қалды, бәрі қаражатқа кеп тіреледі. Сондықтан да мына біздің біз сияқты жобалар бар енді. Сондай жобаларды шын мәнінде мемлекет тарапынан қолдаса, мысалы, әсіресе мына қазақ тілді жобалар ақпарат және даму министрлік тарапынан әрине үкімет беріп жатыр қаражатты. Бірақ сондай жобалар бізде қолдау таппайды. Себебі бізде бағыт жоқ. Ұлттық құндылық салт-дәстүр деген бағыт мүлде жоқ оларды. Сол бағыттар ашылып, осындай тап жасап жүрген адамдарға берсе, әйтпесе бізде қоғамдық бірлестіктер өте көп отчетпен жұмыс істейтін. Отчеттарын жақсылап есептерін береді, бірақ нәтиже жоқ. Ал нәтиже деген ол кәдімгідей балалардың тәрбиесі, болмаса құндылығы. Сосын тағы бір жол осы жолы айтып өткім келеді. Мына зорлық-зомбылықпен күрес деген дүниеде бізде көбіне осыны жалаулатып жіберді бүгінде. Оның артында феминизм, оның артында мен кейде ЛГБТ тұр деп айтамын. Ашшы да болса айтамын. Қалай? Не себептен? Себебі мен міне қараңыздаршы, мен де міне қазақтың қызымын, қазақтың әйелімін, иә? Мен зорлық-зомбылыққа ұшырап сіздің алдыңызға келе алған жоқпын ғой. Міне отырмын ғой. Қазақтың қыздары қашанда орны төр, құрметте, құрметте. Бірақ біздің осы анда-санда бір көп болмай статистика бойынша да өте бір енді үлкен емес сан. Бірақ соны осыны жалаулатып, қазақтың бар әйелдері зорлық-зомбылыққа ұшырап атыр деп жаңағындай осындай дүниені жасағанда тәрбие мәселесі далада қалып жатыр. Мен айтам, сіздер зорлық-зомбылықты дей бермеңіздер, оның артында тәрбиемен де айналысыңыздар. Міне осы мәселеде қазір заң қабылдаймыз. Жаңағыны неше түрлі біздің енді қалай дейді, осы зорлық-зомбылықтың астында біздің салт-дәстүрімізге, құндылығымызға қарсы шығып жатыр. Оны да көріп отырсыздар. Міне өткен жолы ЛГБТ-нің жиыны былтырлары алдыңғы жылдар Алматыда өтті. Бағила Балтабайқызы деген Алматыда мықты қыз бар, осы ЛГБТ-мен күресіп жүрген бірнеше жылдан бері. Сол қыз биыл өткізбей 8 наурызда Алматыда ұлттық құндылықтар күнін өткізді шеруін. Астанада 8 сәуір күні ЛГБТ-нің осындай туын етеміз дегенді мен көріп қалып, мен осыны айттым. Бірақ оны кім тыңдады? Сөйтсе 8 сәуір күні олар зорлық-зомбылық дегенді бетіне алып, әр жағында ЛГБТ-нің жиынын өткізді. Оған жап-жас біздің жас өспірім қыздар жүр сол жерде. Сол қыздарға жаңағы біреу қой демейді. Жаңағы бізде митингге шықса әдетте бәрін түсіру, ана жерде ешкім, ол жерде бір милиция да жоқ жанында, бір полиция да жоқ жанында. Мысалы, неге сондайларға біз қарсы тұра алмаймыз? Олар біздің жастарымызды улап жатыр. Тіпті анау жастар ол сол түсінбейді де оның немен екенін. Мысалы, мен кейде айтам, қазір сол ЛГБТ-нің туыс іспеттес ойындар бар ғой, бір әртүрлі бір кубиктер. Соны біздің ата-аналарымыз, жас ата-аналарымыз білмейді. Сатып алып береді. Бәрі қызыл жасылды, жаңағы кемпір қосақтың түсі, түстес. Сол ойынды мен ойлаймын кейде, мынау жастардың, балалардың көзін үйрету соған деп. Сондықтан да әрбір атана баланың тәрбиесі жалпы ол үздіксіз процесс. Баланың тәрбиесінде ұсақ түйек болмайды. Бала дүниеге келгенде аппақ қағаз сияқты келеді. Сол қағаздың бетіне қандай сурет салатын, қандай жазу жазасың, ол әрбір ата-ананың жүрегінде. Енді қара шаңыраққа байланысты биыл енді Құдайға мыңда бір шүкіршілік. Мынау Жеңіс Қасымбек бізге әкім болып келгеннен кейін бірнеше жылдан бері сұрап жүрген
bizge endi orun jay berdi. Bırak onun en ökünüştüsü ol biz endi әлеуметтік жоба болғаннан кейін бізде ондай кәсіпкер емеспіз. Сондықтан да қазіргі таңда біз осы жөндеу жұмысын жүргізе алмай жатырмыз. Ол енді ешқандай бір жөндеу жоқ, айтқанда черновой вариант. Сол мәселеде біз қиындық туып, не сіздердің эфирларыңызды пайдаланып, мүмкін бір кәсіпкер, жаңағындай ұлтына, бір құндылыққа жанашытын, ұрпағының ертеңін ойлайтын бір кәсіпкер мықты азаматтарымыз, мен деген қазақтың азаматтары болатса, қазақтың қара шаңырағын биік көтеруге Астананың төрінде қара шаңырақ ұлттық тәрбие, салт-дәстүр, ұлттық құндылықтың орталығының ашылуына жаңағыдай бір жәрдемдесіп, қолдау жасап, материалдық тұрғыдан жасап жатса, біз қуанар едік.